Әрі қалалардың маңайындағы елді мекендердің әлеуметтік инфрақұрылымдық мәселелері шешіледі. Сенат агломерациялар дамыту туралы заңды қабылдады. Халықтың инвестициялық мәдениетін қалай қалыптастырамыз? Депутаттар ұлттық компания активтерін бәсекелестік ортаға шығару мәселесін талқылады. Балық шаруашылығындағы түйткіл сенатор саланы дамытуға қатысты ұсыныстарын ортаға салды. Бүгін осы және өзге де тақырыптарда сөз етеміз. Армысыздар, бұл сенат сөзі. Астана мен республикалық маңызы бар ірі шаһарлардың әкімдері іргелес жатқан қалалардың, яғни агломерация аумағындағы мәселелерді бірлесіп шешеді. Бұл әлеуметтік нысандарға, инфрақұрылымдық жобаларға және басқаларға қатысты. Мысалы, Алматы әкімдігіне қала маңындағы елді мекендердің мәселесін шешуге сырттан қарыз алуға рұқсат беріліп отыр. Ал Астананың атқарушы билігі Ақмола облысына жәрдемдеседі. Осы аптада сенат агломерацияларды дамыту туралы заңды қабылдады. Сондай-ақ сенат регламентіне өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Сенат қабылдаған агломерациялар туралы заң қала құрылыс саласындағы әкімдіктердің республикалық маңызы бар қалалар мен Астананың өкілеттіктерін кеңейтуді көздейді. Облыстардың республикалық маңызы бар қалалардың және Астананың жергілікті атқарушы органдарының қала құрылысы, көлік инфрақұрылымын жоспарлау, сәулет құрылыс қызметі және бюджеттік процестерді жүзеге асыру саласындағы өкілеттіктерін кеңейту агломерациялар аумағындағы жергілікті маңызы бар мәселелерді бірлесіп шешу қарастырылған. Мемлекет басшысы осы саладағы құқықтық қатынастарды реттеу қажеттілігі туралы өз жолдауында атап өткен болатын. Сондықтан бұл заңдар агломерацияларды қалыптастыру және дамыту үшін құқықтық және институционалдық орта құруды көздейді. Негізгі заңмен елді мекендерді агломерацияға жатқызудың өлшем шарттары үкіметтің уәкілетті және жергілікті органдардың өкілеттіктері бекітіледі. Осы заң арқылы 5 жылдық кезеңге әзірленетін агломерацияны дамытудың кешенді жоспары қабылданады. Жаңа нормалар халықты қоныстандыру және өндірістік күштерді орналастыру жүйесін жетілдіруге, инженерлік, көліктік, әлеуметтік инфрақұрылымды тиімді пайдалануға оң әсерін тигізеді. Заңға сәйкес агломерациялар дамытудың жаңа тәсілдері енгізіледі. Облыстық және республикалық деңгейде агломерациялық кеңестер құру көзделіп отыр. Сондай-ақ ірі қалаларды үйлесімді дамытуға бағытталған агломерациялық жобаларды бірлесіп қаржыландыру үшін қала мен іргелес облыс бюджеттері арасында көлденең трансферттер мүмкіндігі ұсынылады. Жалпы мынау әлемдегі болып жатқан урбанизация процесі ауылдық елді мекендерден халықтың ірі қалаларға үдере көшу процесі бұл Қазақстанда айналып өтіп жатқан жоқ. Бұған мынау соңғы 10 жылда Астана, Алматы және Шымкент қалаларының халқы 30%-дан 60%-ға дейін өсуі себеп. Осыған байланысты мынау елдің ірі қалаларға шоғырлануын реттеу мәселелері бойынша ірі қалалар менен сол перифериялық аймақтардың арасындағы арақатынастарды реттеу мәселесі бойынша агломерация туралы заң жасалынып бүгін қабылданды. Сондай-ақ сенат өсімдіктер дүниесі туралы заңды қабылдады. Құжат өсімдіктер әлемін қорғау, қалпына келтіру және пайдалану саласындағы қоғамдық қатынастарды реттеуге бағытталған. Негізгі жаңалығы өсімдік әлемінің жекелеген түрлерінің айналасы саласында хабарлама жасау тәртібін белгілеу. Бұл отандық кәсіпкерлік субъектілерінің фармацевтикалық, азық-түлік және техникалық өнімдерді өндіру үшін өсімдік ресурстарын заңды негізде ұтымды пайдалану мүмкіндігіне ие болатынын білдіреді. Бұл шара шағын және орта бизнес дамытуға, осы салаға инвестициялар тартуға, сондай-ақ бизнес субъектілерінің өсімдіктер дүниесін арнайы пайдаланғаны үшін төлемақы енгізу арқылы мемлекеттік бюджет кірістерін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Заң жобаларын дайындау кезінде елімізбен бір географиялық аймақта орналасқан Еуроодақ, Оңтүстік Азия мемлекеттері, сондай-ақ көршілес елдердің тәжірибелері ескерілген. Фармацевтикалық, азық-түлік және техникалық өсімдерді өндіру үшін өсімдік дүниесін арнайы пайдалану тәртібімен өсімдік ресурстарын заңды негізде ұтымды пайдалануға мүмкіндік беруге арқылы шағын және орта бизнесті дамыту, осы салаға инвестициялар тарту, сондай-ақ бизнес субъектілерінің өсімдіктер елімен арнайы пайдаланғаны үшін
төлөм акы енгизүү эсебинен мемлекеттик бюджеттин кирештерин улгайтуу жагдайлары көзделип отур. Сенаторлар халықтың инвестициялық мәдениетін қалыптастыруды және IPO-ға қатысудың қол жетімділігін арттыру бағытындағы жұмысты жандандыру қажет дейді. Депутаттар Қазақстан қор биржасын дамыту және квазимемлекеттік сектор нысандарының акцияларды бастапқы жария орналастыруға шығару мәселелері бойынша уәкілетті мемлекеттік органдармен және мүдделі ұйымдармен кездесу өткізді. Кездесуде отандық қор нарығын, оның ішінде бағалы қағаздар нарығының инфрақұрылымын дамытудың институционалдық және бөлшек инвесторларды тартудың Қазақстан қор биржасы қызметінің өзекті мәселелері талқыланды. Сондай-ақ IPO өткізудің алдын ала қорытындылары және квазимемлекеттік сектор субъектілерінің акцияларын жария орналастыруға шығару жоспары туралы айтылды. Қазіргі уақытта КСЕ-де мәміле жасасу үшін 500,000-нан астам қазақстандықтың инвестициялық шоты бар. Олардың биржа акциясындағы сауда-саттық үлесі шамамен 50% құрап отыр. 2022 жылдың 11 айында нарықты 22,6 триллион теңгеге капиталдандыру кезінде КСЕ-дегі акциямен сауда-саттық көлемі 108 миллиард теңгені құрады. Өздеріңізге белгілі, мемлекет басшысы ағымдағы жылғы 27 маусымда Астана халықаралық қаржы орталығын басқару жөніндегі кеңестің отырысында еліміздің қарапайым азаматтары ұлттық компаниялардың акцияларын сатып алып, салымдардан өз дивидендтерін алуға тиіс деп атап өтті. Бұл жұмыста жүйелі жүргізу үшін халықтың инвестициялық мәдениетін қалыптастыру және IPO-ға қатысудың қолжетімділігін арттыруға қажет екендігіне де назар аударды. Сонымен қатар, биыл Қазмұнайгаз ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының акциялары халықтық IPO-ға шығарылды. Жалпы бұл шаралар ұлттық компанияларға деген сенімді арттырып, олардың дамуына ықпал етеді деп күтілуде. Бағдарламамызды одан әрі жалғастырсақ, Сенаттың пленарлық отырысында депутат Дүйсенғазы Мусин еліміздегі балық шаруашылығына қатысты біраз түйткілді ортаға салды. Салада жетістік жетерлік, кемшін тұста жоқ емес. Мәселенің анық-қанығын сенатордың өзінен сұрап білейік. Дүйсенғазы Мағауияұлы, армысыз, балық шаруашылығына байланысты біраз проблеманы көтердіңіз. Негізгі мәселелерге тоқталып өтсеңіз. Саламатсыздар, сұраққа көп рахмет. Енді жалпы балық шаруашылығына келетін болсақ, бұл біздің еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз етуге үлкен әлеуеті бар, табиғи ресурстарымыз бар, сала өте маңызды. Мысалы, бізде жан басына тұтынудың өзі жаңағы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының ұсынысы бойынша 16 килограмм болса, бізде 4-5 килограмм, ал бұл көрсеткіш көрші Ресейде 6 есе, Қытайда 10 есе бізге қарағанда көп. Бұл ойланатын мәселе. Ал енді біз енді осындай табиғи ресурстары, су айдындарының мүмкіндіктері, табиғи басқа жағдайлардың бәрі бізде өте артық қой. Сондықтан бұл жаңағы министрліктің тарапынан, жергілікті атқарушы органдардың тарапынан ойланып шешетін мәселе. Осы мәселелерді қозғап депутаттық сауал жолдадыңыз. Саланы оңалту үшін не істеу керек? Үкімет басшысына қандай ұсыныс жолдадыңыз? Балық шаруашылығын даму үшін біздің мына ғылыми өндірістік орталық, ол бұрынғы балық шаруашылығында ғылыми зерттеу институты бүгінгі балық комитетінің жаңағы құрылымында қалу керек. Онсыз балық шаруашылығы дамымайды. Келесі бүгінгі күн тәртібіндегі мәселе ол бағдарламаны, балық шаруашылығын даму 2030 жылға бағдарламаға өзгеріс кіру керек. Бұл жерде трансшекаралық әсер, климаттың өзгеруі, содан кейін бүгінгі біздің нақты жағдайымызға біраз талдау жасалу керек. Біз мысалы соңғы 2 жылда 15-16 мың ғана тонна өсіріп отырмыз. Ал енді ертең өндіруіміз керек 270 мың тонна. Сондықтан ол 17-20 есе алдымызда қалды жерде ол мүмкін емес. Сондықтан бұл жерге толықтырулар, өзгерістер енгізіліп, нақты шаралар қолға алыну керек. Ол шаралар бизнестің тарапынан да, өңірлердің тарапынан да бүгін бар. Осымен Сенат сөзі бағдарламасының кезекті саны тәмәм. Сауатты қоғамда салауатты өмір сүрейік.